Good morning, dear students. Today our new theme at page number 86 on my last birthday. And the aims of our lesson, do the tasks 21, 22 and portfolio. Қайырлы таң, балалар. Бүгінгі біздің жаңа тақырыбымыз 86-шы беттегі on my last birthday. Менің өткен туған күнімде. 21-ші жаттығуды, 22-ші жаттығуларды орындаймыз. Және портфолионы бірге жасайды екенбіз. Әркім өзі жайлы жазады екен. 21-ші жаттығуда оқы, read and complete, then listen and check дейді. Оқы және толықтыр, кейін тыңда және тексер дейді. Бірінші тапсырманы өздерің бірге жазып шығамыз, бірге я кейін дұрыс дедік па, тексерсек те болмаса тексеріп бірден дұрыс жауабын жақса да, жазсақта болады екен. Қанеке бірге оқиық, аударайық. Бұл тапсырмада мәтінді толық жазбайсыңдар, бірден 5-ке дейін жазасыңдар да, бірден қойылған сөзді жазып шығады екенбіз. Қанеке бірге аударайық. My birthday is on 24th March. Мен туған күнім 24-ші март. On my last birthday, I had a big party. Менің өткен туған күнімде, менде үлкен кеш болды. My friends arrived at 4 o'clock. Менің достарым келді сағат 4-те. They gave me lots of presents and cards. Олар берді маған көптеген сыйлықтар және открыткалар, ашық хаттар дейді. We ate pizza, біз пицца жедік, and chips and drank cola, және чипсы, және кола іштік дейді. Then my mom brought in my birthday cake. Кейін менің анам, менің туған күн тортымды әкелді дейді. Өткен шақта bring-нің brought әкелді екен. I blew out the candles and everyone sang happy birthday. Мен балауыздарды үрледім, свечкаларды, және әр қайсы маған туған күніңмен өлеңін айтты дейді. Later my dad played music and we all danced. Кейінірек менің әкем музыканы ойнатты. Және біз барлығымыз биледік дейді. It was a great birthday. Бұл тамаша туған күн болды. By Daisy. Бұл хатты Daisy жазып жатыр екен. Daisy-дің туған күні жайлы. Енді ағылшын тілінде сөздер өздік зат есімдер. Мысалға есімдіктер, өздік есімдіктер. Сенің, мен, сен деп айтатын болса, онда менің, сенің деген кезде me, them, him. Егер қыз бала болатын болса, he боп өзгереді екен. Соған байланысты 22-ші жаттығуды орындайық. Бірге оқып орындаймыз. Бұл тапсырмада да сөйлемдерді толық жазбайсыңдар, бірден 5-ке дейін жазасыңдар да, тек қана таңдаған сөздеріңді ғана жазып шығасыңдар. Read and circle дейді. Оқы және қорша дейді. The present is for Damir. Сыйлық Damir үшін дейді. It's for him. Ол үшін дейді. Him деп өзгеріп тұр. Оған бұл ер бала болғандықтан him. Қыз бала болса хиобы өзгереді екен. Канат gave me a card on my birthday. Канат сыйлады маған болады. Ай болмайды, мен болмайды, маған болады. Ашық хатты менің туған күніме дейді. Бірінші me дейді. What are their names? Олардың аттары қандай? I can't remember them. Оларды есіме түсіре алмай жатырмын дейді. Зем дегеніміз оларды болады екен.
You didn't help him with his homework. Сен көмектеспедің оған оның үй тапсырмасымен дейді. His дегеніміз ұл бала болғандықтан оған him боп өзгереді екен, him болады. The cake is ready. Бәліш дайын. Bring it to the living room. Оны қонақ бөлмеге алып келіңдер дейді. It's Көркем's birthday. Let's wish her happy birthday. Көркемнің туған күні. Келіңдер оған туған бақытты туған күнін тілейік дейді. Wish дегеніміз тілеу екен. Her дегеніміз оған екен. Қыз балаға қолданылады екен. Тапсырмалар түсінікті деп ойлаймын. Бірге орындадық, жазып шықсаңдар болғаны. Енді портфолио. Talk with your friends. Өзің досыңмен сөйлес дейді. Then write about your last birthday. Өзіңнің өткен туған күнің жайлы жаз дейді. My birthday is on. Менің туған күнім дейсіндерде. Әркім өзінің туған күнін жазады екен. Менің туған күні мысалға 23 February, 23 февраль шығар бәлкім. Соны әркім өзінің числосын жазады екен. Мына жерде мәтінге қарасаңдар, қалай жазу керек екені көрсетілген. Тек қана екі сөйлемді толықтырамыз. On my last birthday, мен өткен туған күнімде I менде, had a big party. Менде үлкен туған күн кеші болды деген. I had a big party деп екі сөйлеммен толықтырсаңдар болғаны. The lesson is over. I think that the task is understandable. Сабақ аяқталды. Тапсырмалар түсінікті деп ойлаймын. Кешкі сағат 7-ден кері байланыс жібереміз. The lesson is over. Goodbye.